Құрметті оқушылар, ал енді келесі кезекте 35-ші сабақтың С тобының жаттығуларына мысалдар келтіретін боламыз. Олай болса, 35-те 22-ші жаттығудың бірінші есебін мысал ретінде қарастырайық. Біз бұл жерде теңсіздіктің шешімі болатын ең үлкен бүтін санды табуымыз қажет. Көріп отырсыздар, бірінші және екінші шықша бір-бірімен көбейтіліп тұр, және де бұл екі өрнектің кубтарының айырымының формуласына келіп отыр. Яғни бірінші өрнектен екінші өрнекті азайттық, екінші шықшада бірінші өрнектің квадраты қосылған бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісі қосылған екінші өрнектің квадраты. Сол себепті біз бұл өрнекті екі өрнектің кубтарының айырымы ретінде жататын болсақ, онда бірінші өрнектің орнында 3 тұр, 3-тің кубы деп отырғанымыз 27-ге тең, азайтылған екінші өрнектің орнында x тұр, онда x куб деп жазамыз. Мінекей бірінші және екінші шықшаны көбейтіп, формула бойынша жазып алдық. Және де шаршаның сыртында тұрған өрнектерді енді жазатын болсақ, азайтылған 2x қосылған x куб үлкен немесе тең 7x қосу жетірен. Бұл жерде x кубтардың таңбасы әртүрлі, сол себепті олар қысқарып кетеді. Ал 2x деп отырғанымызды теңсіздіктің екінші шағына таңбасын өзгертіп өткізетін болсақ, және де 7 деп отырған санымызды да теңсіздіктің екінші шағына таңбасын өзгертіп өткіземіз, олай болса 27. Мына жерде 7-нің таңбасы плюс. Теңсіздіктің екінші шағына ол минус болып өтеді. Минус 7 үлкен немесе тең. Мына жерде 2x дегеніміз минус болып отыр. Ал теңсіздіктің екінші шағына ол плюс болып өтеді. Демек 7x қосылған 2x деп жазып аламыз. Енді 27-тен 7-ні азайтсақ 20 болады. Ал 7x-қа 2x қосатын болсақ, онда 9x деген жауапты аламыз. Бұл жерде олай болатын болса, екеуін орнын ауыстырып жазатын болсақ, 9x кіші немесе тең 20-дан, тек қана x-тің орындарын ауыстырып жаздық, теңсіздіктің таңбасы сақталып қалды. Жоғарыдағы өрнекте де 9x 20-дан кіші немесе тең болып тұрған, төмендегі өрнекте де тура сол заңдылық орындалып тұр, тек қана орындарын ауыстырып жаздық. Ал олай болса, x кіші немесе тең 20 бөлінген 9-дан. Ал біз бұл жерде теңсіздіктің шешімі болатын ең үлкен бүтін санды табуымыз қажет. Егер де x кіші және тең 9-дан 20 деген жауабымызды аралықпен жазып көрсететін болсақ, олай болса, x-тің қабылдайтын мәндері минус шексіздіктен 9-дан 20-ға дейін мәндері қабылдайтын. Ал бізде есептің шарты бойынша бізге теңсіздіктің шешімі болатын ең үлкен бүтін санды табуымыз қажет. Яғни минус шексіздіктен 9-дан 20-ға дейінгі сандардың аралығындағы ең үлкен бүтін санды табуымыз қажет. 20-ны 9-ға бөлетін болсақ, бұл жуықтап алғанда 2,12, ары қарай периодымен 2 қайталанып кете береді. Демек 2,12-ден кіші ең үлкен бүтін сан бізде 2 болады. Демек бұл есептің жауабы x-тің қабылдайтын ең үлкен бүтін саны 2 болып табылады. Келесі 35-те 23-ші жаттығудың бірінші есебі, бұл жерде керісінше теңсіздіктің шешімі болатын ең кіші бүтін санды табуымыз қажет. Олай болса, біз формуламен алдымен бірінші жақшаны ашып алайық, яғни екі өрнектің қосындысының квадратын формуласымен ашамыз. Ол кезде естеріңізге түсіріңіздер, бірінші өрнекті квадраттайтынбыз, қосылған 2 еселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісі. 2-ні 9-ға көбейтетін болсақ 18, оған x-ті көбейтіп 18x деп жазып аламыз. Қосылған екінші өрнектің квадраты, 9-ды квадраттайтын болсақ 81 шығады. Және азайтылған x квадраттың өзін жазып аламыз. Үлкен 15x азайту 79-дан. Мына жерде олай болатын болса, көріп отырсыздар, x квадрат және минус x квадрат таңбалары қарама-қарсы. Демек оларды қысқартып жібере аламыз. Ал енді x-і барлары бір жаққа, x-і жоқтары бір жаққа жинақты. Мына жерде 18x-тің өзін жазып аламыз. Және де теңсіздіктің екінші шағында тұрған 15x-ті теңсіздіктің қарама-қарсы жағына таңбасын өзгертіп жібереміз. Олай болса, минус 15x болып өтеді. Бұл деп отырғанымыз үлкен. Мына жерде 81 көріп отырсыздар, таңбасы плюс болып отыр, мына жаққа минус болып барады. Демек, минус 79, минус 81 деп жазып аламыз. 18x-тан 15x-ті азайтатын болсақ, 3x қалады. Ал теңсіздіктің екінші шағында екеуінің де таңбалары минус, сол себепті қосылып, таңбасын минус қып жазамыз. 79-ға 81-ді егер қосатын болсақ, ол кезде 160 шығады. Сонда бізде минус 160-қа деп жазаламыз.
Ал 3 x-ға көбейтіліп тұр. Ол теңсіздіктің екінші жағына бөлу болып өтеді. Сонда 160 бөліміне 3 жазамыз. Сонда теңсіздікте бізде былай шешіп алдық. X-тің қабылдайтын мәндері минус 3-тен 160-тан үлкен мәндер. Егер бұл жауапты аралықпен жазатын болсақ, онда былай жаза аламыз. Минус 3-тен 160-тан плюс шексіздікке дейін. Бізде есептің шарты бойынша теңсіздіктің шешімі болатын ең кіші бүтін санды табуымыз қажет. Егер де 160-ты 3-ке бөлетін болсақ, жуықтап алғанда минус 53,3 шығады. Жаңа ғана айттық, x осы минус 53,3-тен үлкен сандарды қабылдайды. Яғни бұл теңсіздіктің шешімі болатын сонда ең кішкентай сан ол дегеніміз минус 53 болады. Өйткені 53,3 ары қарай минус 53, минус 52 солай өсіп кете береді. Яғни минус 53,3-тен үлкен сандардың барлығын қабылдайды. Бұдан үлкен болатын ең кіші сан минус 53. Олай болса біз есептің жауабын былай жаза аламыз. X-тің қабылдайтын ең кіші мәні минус 53. Ал енді келесі 35-те 24-ші жаттығудың бірінші есебін қарастырайық. Бұл жерде біз тепе-теңдікті дәлелдеуіміз қажет. Олай болса көріп отырсыздар, мұнда екі жақша көбейтіліп тұр, және қосылған 63 бөлінің 8-ші дәрежесі, және жақшаның сыртында жалпы квадраты. Ең алдымен осы жерде жақшаларды түрлендіріп жазып алайық. Яғни жақшаның ішінде тұрған бірінші а-ның 7-ші дәрежесі минус 8 бөлінің 4-ші дәрежесі, және де екінші жақшаны қосылғыштардың орнына ауыстыра аламыз, сіздер жақсы білесіздер. А-ның 7-ші дәрежесі қосылған 8 бөлінің 4-ші дәрежесі дейтін болсақ, онда екі өрнектің квадраттарының айырымының формуласын береді. Сол формула бойынша бұны ашып жазатын болсақ, бірінші өрнектің орнында а-ның 7-ші дәрежесі тұр. А-ның 7-ші дәрежесінің квадраты азайтылған. Екінші өрнектің орнында 8 бірінің 4-ші дәрежесі тұр. 8 бірінің 4-ші дәрежесінің квадраты. Және жақшаның сыртында бізде 63 бірінің 8-ші дәрежесі тұр. Оның өзін жазып аламыз. Және жалпы квадраты жақшаның сыртында жазылып тұр. Ал енді келесі кезекте екінші жақшаның алдындағы минус а-ның 14-ші дәрежесін жақшаның ішіндегі өрнектерге көбейтіп ашатын болсақ, оны былай есептеп аламыз. Минус а-ның 14-ші дәрежесін 2 бірінің 8-ші дәрежесінен көбейтетін болсақ, екеуінің де таңбалары минус, ол кезде плюс болып кетеді. Сонда 2 а-ның 14-ші дәрежесі және бірінің 8-ші дәрежесі деп жазып аламыз. Және минус а-ның 14-ші дәрежесін енді мына жердегі а-ның 14-ші дәрежесінен көбейтетін болсақ, бұл жерде таңбасы минус болады, а-ның 28-ші дәрежесі болады. Дәреже көрсеткіштері қосылатын, сіздер оны бастапқы тақырыптардан жақсы білесіздер және тең болады b-ның 16-шы дәрежесіне. Біз мына теңдікті дәлелдеуіміз қажет. Олай болса, бірінші жақшаның ішінде орналасқан а-ның 7-ші дәрежесінің квадраты а-ның 14-ші дәрежесі болады. Азайтылған 8 b-ның 4-ші дәрежесінің квадраты, мына жерде 8-ді квадраттайтын болсақ 64 болады. Ал b-ның 4-ші дәрежесінің квадраты b-ның 8-ші дәрежесін береді. Мінекей жақшаларды ашып алдық және қосылған 63 b-ның 8-ші дәрежесі. Және жақшаның сыртында жалпы квадраты. Жақшаның сыртындағы өрнектердің өзін жазып аламыз. Қосылған 2 a-ның 14-ші дәрежесі, b-ның 8-ші дәрежесі азайтылған a-ның 28-ші дәрежесі тең болады b-ның 16-ші дәрежесіне. Енді мына жерде жақшаның ішіндегі 64 b-ның 8-ші дәрежесі және 63 b-ның 8-ші дәрежелері бір-бірімен азайтылып, b-ның 8-ші дәрежесінің өзі қалады. Олай болса, a-ның 14-ші дәрежесі азайтылған b-ның 8-ші дәрежесі деп жазып аламыз. Өйткені таңбалары біреуінікі минус, екіншісі плюс, сол себепті азайттық. 64-тен 63-ті азайтатын болсақ 1 қалады, минус 1 яғни. Біз 1-ді жазбаймыз, өйткені 1-ді кез келген айнымалыға көбейтетін болсақ, сол айнымалының өзі шығады. Сол себепті жақшаның ішіндегі өрнек мына түрге келді. Жалпы квадратын жазамыз. Жақшаның сыртындағы өрнектердің өзін қайтып жазып шығамыз. Тең болады b-ның 16-шы дәрежесіне. Ал енді екі өрнектің айырымының квадратының формуласы бойынша бірінші жақшаны ашатын болсақ, онда бірінші өрнектің квадраты а-ның 14-ші дәрежесін квадраттайтын болсақ, онда а-ның 28-ші дәрежесі болады. Азайтылған 2 еселенген бірінші өрнек көбейтілген екінші өрнек. Қосылған екінші өрнектің квадраты. Екінші өрнектің орнына b-ның 8 дәрежесі тұр. Оны квадраттайтын болсақ, b-ның 16-ші дәрежесі болады. Жақшаның сыртындағы өрнектерді жазып аламыз.
қосылған 2 а-ның 14-ші дәрежесі, b-ның 8-ші дәрежесі, азайтылған а-ның 28-ші дәрежесі тең болады b-ның 16-ші дәрежесіне. Ал енді бұл жерде көріп отырсыздар, мына жерде а-ның 28-ші дәрежесінің таңбасы минус, ал мына жерде плюс. Демек екеуі азайтылып 0 болып кетеді. Яғни қысқартып жібере аламыз. Және де минус 2 а-ның 14-ші дәрежесі b-ның 8-ші дәрежесімен плюс 2 а-ның 14-ші дәрежесі b-ның 8-ші дәрежесі қысқарады. Сол кезде бізде қалатын өрнектер көріп отырсыздар, b-ның 16-ші дәрежесі және b-ның 16-ші дәрежесі. Демек бізде бастапқы есептің берілгені бойынша теңдікті дәлелдеуіміз қажет болған мына жердегі. Соңғы жауапты жазатын болсақ, b-ның 16-ші дәрежесі тең болады b-ның 16-ші дәрежесіне. Осылайша біз теңдікті толықтай дәлелдеп шықтық. Ал енді келесі кезекте 35-те 25-ші жаттығудың бірінші есебін мысал ретінде қарастырайық. Бұл жерде де біз тепе-теңдікті орындауымыз қажет. Олай болса, бірінші және екінші шақша көбейтіліп тұр. Және де бұл екі өрнектің кубының айырымының формуласын беріп тұр. Демек, формула бойынша ашып жазатын болсақ, бірінші өрнектің орнында а-ның 7-ші дәрежесі тұр. Демек, а-ның 7-ші дәрежесінің кубы деп жазамыз, азайтылған. Екінші өрнектің орнында t-ның 5-ші дәрежесі тұр. Демек, t-ның 5-ші дәрежесінің шақшаның сыртында кубы деп жаздық. Бірінші және екінші шақшаны формула бойынша ашып алдық. Және де шақшадан кейін плюс екі өрнектің айырымының кубы берілген. Егер бұны екі өрнектің айырымының кубының формуласы бойынша ашатын болсақ, онда естеріңізге түсіріңіздер, біз ең алдымен бірінші өрнектің кубын жазып алатынбыз. Демек, олай болса, t-ның 5-ші дәрежесінің кубы азайтылған 3 еселенген бірінші өрнектің квадраты, яғни t-ның 5-ші дәрежесінің квадраты, яғни көбейтілген екінші өрнек, а-ның 7-ші дәрежесі, және де қосылған 3 еселенген бірінші өрнек, көбейтілген екінші өрнектің квадраты, а-ның 7-ші дәрежесінің квадраты, және азайтылған екінші өрнектің кубы. Екінші өрнек а-ның 7-ші дәрежесін тең, бұның кубын жазамыз. Және минус, мына жердегі өрнектің өзін жазып аламыз. 3 а-ның 14-ші дәрежесі, t-ның 5-ші дәрежесі. Және де тең болады. Тепе-теңдіктің екінші жағында тұрған минус 3 а-ның 7-ші дәрежесі, t-ның 10-ші дәрежесін өзін жазып аламыз. Мінекей. Ал енді олай болса, шақшаларды ашып, дәрежелерді ықшамдап шығайық. А-ның 7-ші дәрежесінің 3-ші дәрежесімізді есептейтін болсақ, а-ның 21-ші дәрежесі болады. 7 мен 3 көбейтілер бұл кезде, сіздер жақсы білесіздер. А-ның 21-ші дәрежесі азайтылған. Т-ның 5-ші дәрежесінің кубы деп отырғанымыз Т-ның 15-ші дәрежесін береді. Шақшаның ішіндегі дәреже көрсеткіші мен шақшаның сыртындағы дәреже көрсеткіші көбейтіледі. Қосылған Т-ның 5-ші дәрежесінің кубы дегеніміз Т-ның 15-ші дәрежесін береді. Бұл жерде де тек қана таңбасы плюс азайтылған. Мына жерде Т-ның 5-ші дәрежесінің квадратын көріп отырсыздар. Бұл кезде Т-ның 10-ші дәрежесін береді. Демек, 3 t-ның 10-ші дәрежесі және a-ның 7-ші дәрежесін өзін жазып аламыз. a-ның 7-ші дәрежесі. Қосылған. Мінекей мына жерде 3 t-ның 5-ші дәрежесі көбейтілген a-ның 7-ші дәрежесін квадрат деп тұр. 3 t-ның 5-ші дәрежесін өзін жазып аламыз. a-ның 7-ші дәрежесін квадрат деп отырғанымыз a-ның 14-ші дәрежесін береді. Азайтылған. a-ның 7-ші дәрежесінің кубы a-ның 21-ші дәрежесі болады. Және де минус 3 а-ның 14-ші дәрежесі t-ның 5-ші дәрежесін жазып аламыз. Тең болады, теңдіктен кейінгі өрнектің өзін жазамыз. Яғни минус 3 а-ның 7-ші дәрежесі t-ның 10-ші дәрежесін өзін жазып алдық. Ал енді келесі кезекте ұқсас мүшелерді біріктіріп немесе қысқартып шығарайық. Бұл жерде әрине а-ның 21-ші дәрежесі және минус а-ның 21-ші дәрежесі таңбалары қарама-қарсы болғандықтан қысқарады. Және де t-ның 15-ші дәрежесі мен минус t-ның 15-ші дәрежесі де қысқарып кетеді. Мына жерде қысқаратын өрнектерден бізде қалды. 3 t-ның 5-ші дәрежесі және a-ның 14-ші дәрежесі көріп отырсыздар. Және мына жерде минус 3 a-ның 14-ші дәрежесі t-ның 5-ші дәрежесі. Бұл жерде тек қана t-ның және a-ның орындары ауысқан. Бірақ біз көбейткіштердің орын ауысқанмен көбейтіндің мәні өзгермейтінін жақсы білеміз. Яғни бұл екі өрнекті сан мәндері бірдей, бірақ таңбалары қарама-қарсы өрнек ретінде қабылдай аламыз. Таңбалары қарама-қарсы болғандықтан олар бір-бірімен қысқарып кетеді. Сонда бізде қалды. Қалған өрнекті жазатын болсақ, мына жерде минус 3 t-ның 10-ші дәрежесі мен a-ның 7-ші дәрежесі қалды.
көбейтілген а-ның жетінші дәрежесі. Бұл деп отырғанымыз тең болады. Теңдіктің екінші жағына өрнекті жазатын болсақ, минус 3 а-ның жетінші дәрежесі, т-ның 10-ші дәрежесі. Бұл жерде де жаңа айтқан қағида, көбейткіштердің орналасып орналасқан, бірақ біз өте жақсы білеміз, көбейткіштердің орналасқанмен көбейтіндің мәні өзгермейтін. Сол себепті біз бұл есепте де теңдікті осылайша дәлелдеп шықтық.